Қарағандыда Европа қазақтарының бастамасымен ашаршылық құрбандарына арналған ескерткіш ашылды. Оған шетелде жүрген қандастарымыз қаржы жинаған. Таза гранит тастан қашалып жасалған ескерткіш халқымыздың басына түскен нәубет кезеңдерді еске салады. Туындыда төңкерілген қазан және оған сүйеніп отырған ер азамат пен әйелдің бейнесі кескінделген. Еліміз тарихта екі үлкен ашаршылықты басынан өткерді. Деректерге сүйенсек, 1919-1922 жылдар аралығында 1,5 миллион, ал 1931-33 жылдары 2,5 миллионға дейін адам қырылған. Бұл сол кездегі солақай саясаттан болған нәубет. Шараға Германиядан мүсіннің авторы Жар Мұхаммед Тілегенұлы келіп қатысты. Ол туындыны жасауға жарты жылға жуық уақыт жұмсаған. Екі дене, әйел мен ер адам екі біріне қосылғанда ішінде қуыс қазан төңкерілген деп сонда мазмұны, сонда символический ғой. Төңкерілген қазан деген халық бәрі біледі ғой, ол нағыз бір өте қиыншылық уақыт, қиыншылық жағдайда қазан төңкеріледі ғой.